рамазан айынан кейін шәуәл айы басталады бұл уақытта да ұстайтын ораза бар иә алты күндік не үшін ұстауымыз керек бұның артықшылығы не сауабы қандай сол жайлы айта кетесіз ба және айт күні қателеспесем ұстауға болмайды иә yeah, иә екі айт күні ешқандай ораза ұсталынбайды екі mm -hmm. айт күні ораза ұстау харам біреу ә, рамазанда отыз күн ораза ұстадым отыз бірінші күнде де ораза ұстай салайыншы дейтін болса бәрібір қабыл емес ол отыз бірі yeah. күні ол ә, айт міндет жоқ ондай иә ешқандай міндет жоқ және ұстаймын деп өзінен өзі бір ниет ететін болса ол харам ұстаймын десе айттың екінші күнінен бастап ұстамау міндет десеңші ұстамау керек қайта ұстамау міндет болады да айт күні ораза ұстау харам айт күні мұсылман ауызы ашық болу керек айт деген мейрам бір бірінің үйіне айттайды қонаққа барады бір бірін құттықтайды жаңағы көтеріңкі көңілмен дастархан ы шайын тамағын ішеді нан ауыз тиеді деген секілді үйіне барып құран оқиды ауыз ашық болу керек ол иә yeah. ал енді бұл айт күні деген шауал айының бірі mm -hmm. шауал айының екісінен бастап ә, шауалайында айында ә, сүннет болған бірақ парыз емес алты күн оразаны бастап кетуге болады алты mm -hmm. күн күндік күн оразаны бастап кетуге болады ол күнгі ораза ә, не үшін Ө, бекітілген ол күндердің оразасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады кімде кім дегім, рамазан айының оразасын ұстап сосын Шау, артынан шәуалдің алты күн оразасын ұстаса ол адам бір жыл бойы ораза ұтағанмен бірдей дейді ол қалай деген кезде ә, шариғатымызда әр сауапты амалдың ә, сауабы он еселенеді дейді отыз күн оразаның сауабын онға есептейтін болсаңыз онда көбейтетін болсаңыз үш күн болады одан кейін келген алты күн оразаны онға көбейтсеңіз алпыс күн болады үш жүзге алпысты қоссаңыз үш жүз алпыс күн болады hmm. адам деген ә, ол жаңағы үш жүз алпыс күн ораза ұстай алмайды ғой иә yeah. иә yeah? бәрімізде ондай емеспіз ғой енді үш жүз yeah. алпыс күн бірақ алла тағала біздің үш жүз алпыс күн ораза ұстап ораза ұстағандай сауабымыздың болғанын қалап тұр да алты күн оразаның ә, сауабын алпыс күн деп есептеп тұр да алла тағала отыз күн ораза ұстаған адам рамазанда ол yeah. бір жылда үш жүз күн ораза ұстағанмен бірдей бірақ алпыс күн қалып қалды ғой ар жағында иә yeah шариғат бойынша жыл 355 күннен тұрады алла тағала сол үшін шауал айының алты күн оразасын ұстасаңдар абзал деді бірақ парыз емес ұстамаған адам күнә таппайды ол күндердің сауабын мен алпыс күннің оразасы ретінде қабылдаймын деп жатыр да сөйтіп сонда ораза ұстаған адам оразамен қосқан кезде рамазанмен үш жүз алпыс күн болады бұл бірінші мәселе екінші мәселе ә, рамазаннан кеткен оразаның кем кетіктерін сол алты күн толтырады алты күн толтырады мына парыз намаздарды оқиды ғой енді мұсылмандар да бәріміз оқимыз парыздың алдында сүннет амалдар бар парыздың артында сүннет амалдар кейбір сүннет намаздар бар осы сүннет намаздарын не, парз намаздардың функциясы не парыз намаздардан кеткен қателіктерді толтырады тура сол секілді ә, шауалдың алты күні осы секілді енді шауалдың алты күні ол рамазан айын рамазан айы секілді отыз күннен тұрады осы отыз күннің ішінде ұстасаңыз болады алты күнді отыз күннің ішінде ұстаймыз иә отыз күннің ішінде яғни айт күні ұстамайсыз жиырма күн қалды сізге жиырма күн қалды рамазаннан кейін жиырма күн ыыы айттың екінші күнінен бастап подряд алпыс алты күн ұстап тастау керек деген шарт жоқ үхым. олай ұстаса да болады бірақ олай да болады ешқандай проблема жоқ ал мысалы сүннет бойынша понедельник четверг күн ұстап жүрсе де болады иә дүйсенбі бейсенбі күндерге сәйкестендіріп әрі дүйсенбі бейсенбі әрі шәуелдің алты күні деп есептеп сөйтіп таусып да болады өйткені yeah. әр айда төрт аптадан бар төрт аптада дүйсенбі бейсенбі екеу иә сонда сегіз то есть төрт дүйсенбі төрт бейсенбі бар ғой бізде иә сонда сегіз күн ораза ұстаған боласыз соның ішінде алты күні бар